қайырлы күн тыңдарман, оқырман, қауымдар. Бүгін енді Рамазан айының 6-шы жұлдызына шықтық. Мынау қазір бізге енді көп жерден хабарлар келіп жатыр. Кешегі мына қасиеттің қыспағы дегеніміз не деген бір сауалдар болған, енді тарқата берсе үлкен бір болған. Әр адамға жеке-жеке тоқталу керек. Қазіргі жағдайда біз енді оны жеке-жеке тоқталып, әрқайсымен бірге жұмыс істеу үшін бір міндетті түрде мына Құран үнімен жалғанын, Құран үнімен жалғанын ақылдар арқылы әуелі міне біз сырқат белгісін қойып, сол сырқат белгісінде ырғақтар не айтады, не жазылады, не тапсырма береді, не аманат беріледі. Мінекей осыған байланысты ана біз енді амалдар қыламыз. Сондықтан ол енді ол бұрынғы ауылдың кезімен қазір көп сұрап, ауылдың кезінен бәріне бірдей тиын несие таратылды, мұнар келді, бата арқылыда емші ба жүріп жатқан. Емші талайдан осы аруақтан бата алып, осы көп нәрсені дүниеленіп болсын, былай басқа жағдай, рухани жағдай болсын, бәрі теңеліп кетті. Қазір енді сол заманды алсақ бәрі деп тек бата алсақ, ол біз керемет болып кетеміз деп сол батаны іздеп жүргендер көп. Бірақ ол уақыт өтті, қазіргі бүгінгі қағида бөлек. Енді осындай жағдайда мынау халықты мінекей зираттатып, әруақтың батасын алып беріп, сонымен бір жаңағы бір керемет болып жатыр дегенмен де біздерге көп хабарлар келіп жатыр. Мен пәленшеде болып едім, түгеншеде болып едім, аралдан жүрек аштырып едім, нәзірада болып едім деген сияқты хабарлар түсіп жатыр. Бірақ сол ол адамдардың бәріне кезінде бәріне бірдей біздерге берілгендей аруақтан аманат берілді, дәретпен жүру, қағиданы сақтау, аяндар түспен ескерілді. Бірақ олардың бәрі сақтамағаннан кейін осындай адасуға тура келетін жағдайларға, яғни адастырушыларға тап болып жатқан жағдайлар. Осындай бір жаңағы енді мөр дегеніміз не деп біреулер сұрап жатыр. Бұл мөр дегеніміз жәннетпенен жалғану, яғни мөр деген есік, яғни сол мөрді басушы адамнан, Алла тағаладан рұқсат болу керек. Сол мөр жәннетпенен жалғаушы, яғни әр адам жәннетпен жалғанады, қабыр алады, соны қуат алады, нұр алады, сөйтіп барып өзінің өмірін дұрыстайды. Бірақ кезінде Аллаға осындай Алла тағаладан осындай бір ерекше бір қасиет берілді, Алла тағаладан Алла осындай жағдай түсірілді. Бірақ біз енді дәл осындай қайталана береді деген бір надандық пайымдауға кіріп кеттік. Себебі ол біз Алла неге оны қалай берді, не себепті берді, оның тағдырын біз оны білмейміз. Ол Құдайдың ғана өзінің еркіндегі. Қарапайым қазақтың баласын осындай жәннетпен жалғауға рұқсат берді осының. Бірақ енді ол кезде енді шариғаттың өзі дұрыс ұстанбағы да тарихат соқылықтан тіптен білдеу ол кезде хабар болған жоқ. Сондықтан енді мына осы дінде жүргендердің бәрі қарсы болғандың өзінде де бір осындай Алланың мұғжасын, яғни хикметін түсінбеуден, яғни оған біздің діншілерімізде, білімді қауымымызда бәрі дайын бола қойған жоқ. Сондықтан осындай түсінбеушілік болды. Сондықтан осындай үлкен мына ата жолын қудалану болды. Бірақ айналып келгенде бәрі қазір халық әуре сарсанға түсіп жатыр, қайық халық қыспаққа түсіп жатыр. Бәрі сол ел билігі рухани жаңғыртамыз деп амалдар жасап шамалы алдап сұратқанмен онан нәтиже болып жатқан жоқ. Бәрі айналып келгенде сол баяғы адасу, сол баяғы кәдімгі болып жатқан осы аласапыран қараса керінше мінекей қазір болса жаз айына келгеннің өзінде де көп жерде қар жауып жатқанның өзі Алла тағаланың осы біздің өндірмеген қуаттарымызды орнына қойдырып жатқаны мінекей. Яғни біздер мынау киім киіп, өз неміз сасық істерімізді жауып жақпай осының бәрін ауаны ластап көрсетіндеп жатқаннан кейін осында үнемі салқын киім киюге көп жерде мәжбүрлеп жатыр да, амал жоқ. Осындай мына салқындық арқылы сол біздің сасық істеріміз жағып жатыр, жерге жеткізіп жатыр, жалт жер сілкінеді деген хабар келіп жатыр. Тағы да осындай су апаты, от апаты, және сонымен бірге әр қайсының өзіне де мынау су апатына түсіп жатқан осындай аяндарымен ескертіп жатыр. Я ол қауымға әулетіне келген апат, ол қалыппаймыз. Олар енді халық қосында келетін шығар, дейді ол ауылындағы су апаты басқасы ат дейміз, ол халыққа ескерту. Осындай бір бізге енді қарама қарсы қазір біз мынау Құран дінінің қалай халыққа қалай болатынын, оның жаңағындай біз ашу деген осы хикметтерін біз әлі халыққа түсіндіруге, халыққа оны кең таратуға біз мүмкіндік болмай жатыр.
себеп болған. Себепші біз ата жолының өзінде қарама-қат қайшылықтар болады. Яғни ата жолының өзінде мына бұрмалаушылық болады, ата жолының өзінде жалған мөрәсулық болады. Мына ауылдың қасында ең жақын жүргендердің өзі қазір осындай керісінше ауыл деген қалай басылай, көте шыққандарға қалай басылай, арам жегендерге осы мөр ашытты деген сияқты бір не қылып, мына мөрдің қасиетін, мағжасын оны уақыт өткен сайын бір көтеріп биікке шығарудың орнына кейінше төменге түсіріп отыр. Соның бір жаңағы мынандай бір жағдай болған. Мақсат деген ауылдың қасында жүрген бір азамат бар, былай мен ешқайсысында білмеймін, бәрібір бір азамат, бір жақсы, бірақ енді мына рухани тұрғыдағы ол рухани ерлік азамат, ол басқа, ол ақынмен байланысты. Соған бір ақ болып шалқасынан құлапты, аузынан көріп алып мөрмөрлеп байқайлады, содан кейін мөр ашып кетті. Ол эпилепсия, ол жындық. Жын соққаннан таза жүрмегеннен кейін келіп келгенде жүріп жын соққанда сөйтіп құлағанда енді саған мөр аш деп айтты. Мына арал дегеннің де ондай атасы осындай ақбұлардың сол жалған ақпаратынан болып жатыр. Айналып келгенде біздің әйелдеріміз түзелмесе еркектер болып еркектердің адасуы ол міндетті түрде бар. Қазіргі кілт бірінші әйелдер жүру керек, содан кейін еркектер алға шығу керек. Еркектер осындай басқаратын әйелдерді ол рухани тұрғыдан еркектер керек. Соның бірі нәзира деген осы өз біздің арамызда жүрген ақбуында ауылдан ашылған. Ол да енді қаншама біздің де мына қызылордағы шәкірттер жинап алып, осы сендер кіреген қырғызды өлтіреміз, ананы өлтіреміз деген қайда барсам осы нәзираға бардым. Мен нәзирадан керемет болдым. Не болмаса нәзирадан мен осындай жағдайға түстім деген күдіктер көбейіп жатыр. Осындай жағдайда қазір бізде осындай бір тексерудің амалдары бар. Оны құраннан сұратамыз, кімді де болсын сыртынан сұратамыз. Мұндай енді айналысып болсын, тұрақты маған енді құндық ауыратын 3-4 ақ болғаны бар. Бір 5-6 өт оның өзінде қазір қысқарды. Яғни сынаққа түсіп жатыр. Бұл да бұл оңай алып жүретін емес, бірақ әділеттілік кімнің болса ішкі шәкәрімізді айтқандай, мен соғыны да сойып көрсетті Рабым маған молданы да сойып көрсетті, маған байды да сойып ішін сойып кетті деген, сойып көрсетті деген мына әркімнің мына рухани жағын үш түрлі нәрседен хабар береді. Яғни әр адамның тәнінің сипаты, яғни тәнінің өзі қаншалықты мынау ластығын, қаншалықты тазалығынан, сосын жанның сипаты, жанға қаншама мына қуаттардың мына жетіспей тұрғанын, содан кейін бар адамның әзім көңілі, біз мына ниетім дұрыс дегеннің бәрі осы жан менен тәннің арасынан көңіл туады. Мінекей көңіл жан мен тәннің арасынан шығатын періште, яғни бір қуат. Сол көпке жалғану керек, ұжданылық деген соны пайдалан. Осындай үш жағдай бар, қала керек, бірақ әр ақылдың өзінің дәрежесіне қарай, өзінің бірдесіне қарай алатын сөздер де біліп барады, бірақ бір айналып келгенде бір ойын. Сонымен нәзира өмірбекқызы мен кезінде қыстың күні алдырып тексерткенім осы былтырғы жылдары. Сонда мынандай дейді, бас ауырады дейді, толқын сөйлем кері әсер тиген жерін ажырап тұр дейді. Яғни ол жерден ажыраған адамда ол бой өрісінде жермен қабар болмайды. Міне қандай осы аққуы мақты кәдімгі қарапайым ғана адамдардың өзі жерден ажырағанның өзінде мына өрісіндегі теріс ақпараттар пайда болады. Ол мына кеңістіктегі екі аралықтағы жындарға жалынады. Су өзеніне түседі жеңдік алады дейді, сырқырамасы бар дейді, буынып бекімеген дейді. Көріңіз ба, тәндердің өзінде де осындай аурулар бар. 78 жерден байланып тұр дейді. Яғни 78-мен байланып тұр, 78-ті түрлі мына түйін бар, жындық қуат бар адамда. Сол 78 жерден байлам осы бір өзінде тұр. Әзірі тұсап қаланың қарауында тұр деп, яғни бақылауда тұр. Нәзір сөзге еріп тұреді дейді. Нәзір сөз деген сөз мына нәзір деген жындар әлемі, сонан келген сөзге еріп тұреді дейді. Тоқпақшыл дейді, уайымшыл дейді, миға ұршағы келгенге, яғни кезінде жалаңбас жүрген еді, осынан миға ұршағы келген, оны толық әлі тазартмаған шаршаңқы дейді. Сөзден хабар алып тоқтаған дейді, яғни ата бабаңнан ажыратамын. Мен көрдіңіз ба, қазір осы мен нәзира мені қарап қалып жатыр деп, оның өзін осындай тазартудың сынға ұшырайды дейді. Жеті тілдің кесірінен күрмеу алған дейді. Көрдіңіз ба, әр жеті тілдің деген өзі жеті түрлі, ол енді қандай болса бір оны тарқатуға қазалдағы әулиелерге зияратып барсаң дейді, тобықтан кейін шешіледі дейді, қамшыны өтсең оң алады дейді. Яғни өзі сол нәзираның өзін емдеуден өткізу керек, жұртқа ол жүрек ашып баталып бермек түгі, оның өзінің жағдайы. Енді тағы екінші аққудан осыны сұрады, қараңғылықтан қара бақсы болған арба мазалауда дейді. Яғни ол сол нәзираның кезінде қара бақсы оның аталары болған, соған жалғанып кеткен. Яғни олар қараңғылықтан қабыр алып тұр, қылтамағының белгісі бар дейді. Жер ананы қорған дейді, жақсыдан емесін жаманнан жиренсін дейді.
яғни бұның мінезінде тік мінезінің бар. Бес ақпар көзі, бес ата қолдау бар дейді. Яғни негізінде көзі ағылдан ашылғаннан кейін сол енді бақылауда тұр, қолдау бар, бірақ ол ақпарат алып тұр деген бұл керек емес. Кез келгенің балтасын кеппен білетін дендей, яғни балтасын, балтасын келатқан кеппен алсын, сондай мінез бар. Өзген емес, өзіңнің мекерлігімен күрес дейді. Яғни жұртты тәрбиелегенше өзің мекерсің, соны өзіңмен күрес деп атырмын деп. Қамшыдағын аруа қолдауында дейтін. Киген киімге мән бер дейді. Яғни киімнің өзі тақуалық толық емес, дұрыс емес деген соң. Ақ құда жақ, аққа құдай жақ әрдайым есте сақта дейді. Ал яғни өзің ақ болсаң ғана құдай жақ болады деп отырды. Жегеннің сұрауы бар дейді. Яғни осындай жұрттан осындай садақамен осындай жинаған нәрсенің бәрін тұрғының сұрауы бар дейді. Есбешілердің жүйрігі бір алла дейді. Еңбек еленбейді дейді. Енді былай сауап жасап жүрген шығар, енді қанша деген қалып қайтып енді жақсы болсындар деп айтып отырмын. Бірақ бұның бәрі жақсы болсынның өзі. Біз оны құдайдың хабарын, құдайдың ғана осы шындығын жеткізбейінше біз кез келген жерден хабар алып осылай жақсы аламыз деген оның арты біз өзімізге де зиян тиген, жұртқа да зиян тиген. Денеде қан иісі мазалайды дейді. Яғни қаны сасып жатыр. Оны қамшыдан атып әбден шақпайтын болса, ол иіске жалған жұртқа қосынан жұқтырып жатыр, яғни сынықтан барқын еді. Жылғадан аққан судың емін бар дейді, яғни бұлақ көзінен су көретін еді. Басы жиі ауырады дейді, мазалайды дейді, менмендігі басым дейді жан. Құйрық бойын оң жағын түкке жабысқан дейді, яғни әйелдердің көбінесе мына көңілі абай атамыздың арттағы майда көңіл жүр. Шақырсаң ола көңіл келе ма дейді, осы көңіл бұзылған кезде, көңіл мына пенсиоктың кезде артқы құйрық май өседі, артқа қарай ауысып кететін еді. Өмір шалын қамшындай ғана бірақ берілерді түгендеп үлгеруге уақыт аз дейді. Бұл деген сөз үлкен ескерту. Бұл бүйтіп жүре берсең аз уақытты өрнеге өтіп кетесің дейді. Бастық жасықтан әрдайым көңіл болса шартарап түктігілдей екен дейді. Арманың таусылған дейді. Әміре қаша оятан жол сал дейді. Құран бағышта дейді. Қаңғылық керек жанға үйдің берекесі әйелде дейді. Денеде әлсіздік мазалауда дейді. Бөтен елдің тіл көзі саулап тұр дейді. Көздерді ауыртпалық бар дейді. Маңдайда тағдырдың иелігі бар дейді. Яғни маңдай тағдыры енді кезінде бәріміздің маңдайымыз осындай бір жақсылық жасады. Соның өзінің иесі болады, киесі болады. Қан сосын қарғыс жүйесін басты жұрттың қарғысынан ба деп жатыр. Жасы үлкенде тұр ілтипан дейді, бағалағаныңа дейді. Яғни үлкендік мына қазіргі біздің осы елді осы жеткіземіз деп ақылдай жүргендер үлкенге дүкенде сөйлейді кезінде. Бұл ата жолында баға біздің ақ боларға тән көріп не болды да үлкенге дүкен деп мен білем деген мәселе. Оны осындай ескертіп отыр. Сауап батырдың қозының боз киімі жоқ екен дейді. Яғни боз киімі жоқ деген сөз мына боз киім деген мына кебін киген келеді, келмейді, кебенек киген келеді дейді. Кебенек деген боз киім адамда осы қорған ар сауыт қалыптасу керек. Мінекей осындай ар сауыты жоқ дейді. Мейірім ең көркем сөз, мейірім бол дейді. Сөзге де шебер болғанда не пайда дейді да. Сөзшенің пәтуасы болмаса дейді, сөздің пәтуасы. Яғни сөзге жұртты алдауға тұрмын, бірақ оның пәтуасы жоқтан иман деген қуат болмаса сөзге пәтуа болмайды. Тағдырды алалайды, абай болсын дейді. Ауыздан шыққан сірген сөз дейді, тағдырды алалайды. Яғни өз тағдырыңды өзің алала басын дейді. Құратын қатын тыңдаса өне өзі оянады дейді. Яғни осындай ескертулерді бұл енді қысқамен тезін жеткізуге тырыстым. Сосын пәленмен ана осындай кімнің әзір адам осы шәкіртіне мен ем алдым деп мына павлодар жақтан тайып соның бәрімен тексеріп көргенде солардың бәрі шәкірттерінің бәрі осындай жағдайда сол назираның қарамағында осы қызмет жасап керемет болдым дейтін қыздардың менде біраз шәкірттерім бар. Бұлар да осындай өздерін таба алмай жүріп жұртты қарқ қылмақ болады, бірақ оның бәрі енді жауап келетін күн жақындап қалды. Қай уақытта болсын мен енді осы екі үш айдың ішінде талай нәрсе өзгереді, талай нәрсе қыспақ түседі. Сондықтан енді осындай мынау ата жолын болсын, басқа жалпы қасиеттілер болсын, елдің бәрімен қарық қылам мен сені апарып осындай зираттатып мен сені осы жақсылыққа жеткізем дейтіндер көбейе береді. Бірақ өздерін танымай жүріп жұртты емдеп жұртты тазартпақ болушылар осылардың бәрі бізге тағы да осы қарама ашық тұрды. Бұның екінші жағы енді ата жолында қазір кезінде болса біздерге келіп мына осындай телехабарын тілшілер болған жоқ. Біздерге осы қаншама аурулардың кілтін қаншама осы жазбамен айналыстық,
қаншама жерге мен таратып өзім бардым, келіп біреуге сұраған жоқ, осыны қалай біз енді халыққа таныстырайық деп. Бірақ рет бір жерде Шымкентке шақырды, сіз келіп осындай көгілдір экранға мына жерден сұхбат бересіз. Мен беремін дедім, Абдолла Бақалаевым, беремін, бірақ мен қағаз қарап сөйлемеймін. Онда не айтасың, кім біледі не айтады, мен елдікке де қарсы таққан не дұрыс емес, оны дұрыс емес, онда керек жоқ деп. Мен осындай бір ақ қана адам ғана неғыпты, қалған ешқандай тілшіден, ешқан ақпарат орнына өзім барғанмын, мен осыны айтайықтан бізге айтқызырым. Сосын мені қазір біздің күні уақытымыз келді, мына елбасымыздың рухани жаңғыруын деген өзі бір жағынан мынау әбілспенен байланысты осы көп нәрсенің құндылықтарды жабуменен айналысып жатса ел билеушілер, екінші жағынан мынау халыққа бұл еркіндік берді. Яғни біздің енді ақпараттарда рухани жаңғыруды қалай еркін айтуға, міне осындай біз енді ойымызды осы болған оқиғаларды еркін халыққа жеткізуге де мүмкіндік бар. Бұл жағынан енді әрине оны елбасымыз кінәлай беруіме, елбасымызға қызмет ететін қаншама қарамағында осы институттар отыр, қаншама ақпараттан барлық бәле әлеуметтен өзімізден, өзіміздің осы білімді ағайындардан, өзіміздің мына жазушы неше түрлі бір осы немен дәрежеге жетіп алғандар, осылардың бәрін де көбісінде, көбісінде емес, жалпы тұтастай алғанда аз ғана арасында бір жетелі бара табылатындар, қалғандарын жете деген жоқ. Санатүгі саналы біз ұлт боламыз дейді, ол саналы әуелі жетелікті меңгеру керек. Ақыл дегеннің өзі әр нәрсенің түйін табу, яғни айтқан 90 ауылдың тоқтай түйіні бар деген осы ақылға байланысты айтқан. Біз қазіргі осы Құранда ескерткен, сендер алданың егіп берген жібін тарқатқан қатын құсап болмаңдар, мына топты мына топтан артық деп жаңағы бір бірінің бөлшектемеңдер деген. Алла осымен сендер сынайды деп 16-шы сүреде, 27-ші сүре, 16-шы сүре болып ашып ескерткен. Яғни алланың егіп берген жібі деген біздің қазір осы білімен байланысты осы уақытқа дейін қалған дамымыз. Мысалы қазір салақ салам қалақ салам деп жүретін атау сөздер, ол атау сөздердің бәрі мыңдаған жылы тарқатылып қазір оның көбейген. Яссауиымыздың мен 33,000 шариғатты сөздің нақылын көрдім, 33,000 осындай дерек көрдім деп осы айтып кеткен, 99,000-ды айтып кеткен. яғни алланың 99 есімі ол мыңға көбейтіп, әрқайсысы осындай жағдай мен 99,000 қасиеттің көзін айылған. Яссауиымыздың осы қасиеттің көздерін есептеп кеттім, 99,000 қасиеттің көзін мен көрдім. Бұл қасиеттің көзін осы сөздің ішінде жазылған, жасалған, осының бәрі осы аяндарымызда жасалған, осының бәрі. Сондықтан мынау әрбір сөздер, мына арабта құрандағы сөздер, оның тарқалып ең осы қазақтың сөзі ұзын деген абай атамыздың қазақтың сөзінде тарқатылып оның мағынасы шығып отыр. Яғни біз әрбір атау сөздік үнменен үннің өсу дәрежесіне қарай таңбаларды көбейтіп ішін ашқан сайын адамның рухани бүкіл мына сырлары, әлемнің құпиялары ашыла береді. Осының келінше біз енді қазір соны жабудың қамында осы мына латын таңбасын ауыстырамыз дегеннің бәрі айналып келгенде қалай да қазақ рухани тұрғыда жабудың қамы бұл әбілістің ықпалы. Мінекей осыны кім жасап жатыр? Осыны білімді қауым, осыны кім жасап жатыр? Ақпараттың басында осыны кім жасап жатыр? Өзінің ағайындарымыз осының бәрі мінекей мен білімдікпенен болып жатқан үлкен, яғни біздің қанша айтқызған нәрсені халыққа қалай жеткіздірмеу керек, халыққа көрсетпеу керек, бұның бәрін енді қазір мен айтып тауысып жұрттың бәрін үйрете алмаймын. қазір көп күнде күні хабарлар келіп жатыр, бір кісілерге енді осындай біз енді үлкен кісілер тақуалын халыққа қазақтың әдетіне сай осының бәрін ұстанып жазбалардан оқып енді ғана мен түсіндім. енді қызым да әйелім де жалғызсыз жүреді, етексіз жүреді, оларға қалай түсіндіремін деп деген сауал қойды да. мен қанша неғамен мен қолымнан келмейді деп. әрине ол адам қолынан келетіні ол құдайдың қолынан келеді, құдайдың қолынан келеді. сол үшін не істеу керек? қазіргі біздің маңызға келген шәкірттеріміздің көбісі осындай өзіне керек нәрсені алады да үн түнсіз кәдімгі мына жағдай жақсарса осы болды дегендей кетеді. ал енді басқа жағдайлар болса осы баяғы қорқыныш ана елбиліктің осы құдаларды соттарды сондаймен қалған сөз айтып алған. яғни сен өзіңе алған қандай да болын деректерді, шындықтарды соны халықтың арасында түсінген дәрежесін халықтың арасында айтып аузың жаппай соны жүрген жерде айтып жұртқа жек көріністі болып осымен тұрған кезде сонда ғана алла тағала саған сауап жаза бастайды. білгеніңді үйретуің керек өзің дәрежеңе қарай. міне осындай алла жолында
соғыс деген, жихат деген осы, біздің ата жолымыз, ата дәстүрімізді қалыпқа жүрген жерде айту, оған дәлелдеу деген жоқ. Ал енді оны айтылмағаннан кейін, сөз майданына шыққаннан кейін, біз Алладан енді сөзіміз пәтуәлі болып, соны қайықтан ұрамыз. Әр сөзіміз айтқан сайын, сол енді соның бір сынағына түскен сайын, бізге Алла Тағала соған қарай, мына қарбақтар Алланың алдында тек бізге нұр қосып отырады, бізге қуат қоса береді. Қасиетті меңгеру дегеннен кейін осы бірінші сөзден, тілден бастады. Біз енді келгендеріміз бірінші айтамыз, мынау келгендердің көбісі мынау қазір таң хабарлатып осындай жол пайда болды, пәлен болды, мені алдады, мені өлтіріп шәкәрім атамен жүрек аштырды, малын басқамен жүрек аштырды деген осындайлар бар. Енді мен сізге барамын деп мен қамшы алуым керек, мен жазып кетемін, ол болмайды. Оның бәрі әшейін нәрсе. Бізге көбісі келеді, келген кезде осы жерге келіп мәсігеді үйренеді, осы жерге дұрыс орамал тартуды біледі, сөйтеді де оның мынау өрісі өзі қалыптаспаған, бой өрісі әлі бекімеген, оның ішінен шыққанның бәрі сыртындамын араласады, содан кейін ал сынақ басталады, арпалыс басталып кетеді. Анау өзінен шыққан жын уаттарға қоса кәдімгі күйеуін айдап салады, әйел болса еркек болса әйелін айдап салады, мүмкін осының бәрі теңдікті бұзады да қайтадан баяғыдан да жаман жағдайға түсіп кетуі мүмкін. Сондықтан көп жағдайдан бірінші әуелі тақуалықты меңгер, осы сырт киімің дұрыс та, дәретің дұрыс та, мейлі сонда әуез отбасында соғыссаң, сонда Алла саған жәрдем береді, сонда әрі қарай сен қалай жүруді әрі қарай көрсетеді. Сондықтан мына әр нәрсені садақаңды беріп отыр, қатым қыраны көреді. Біз қазір енді осы мен енді хабарласқандарға көп жағдайда бір түстерін айтады, басқасын айтады, бір жағдайларын байқаймын, ажыратпаған осы бұрын ата жолдан аратқан сосын ата жолын қорынашыдан мен енді соны сен енді қатым қорыққан шығарды ондай болса, яғни жалғансың деймін ғой қайтадан арқа. Бірден мен кеше Түркістанға барып едім, мен өткенде мен құрбандық шалып едім, мен осындай шелпек таратымын деп сылтау айтып шыға кіреді. Ол тараттым, бірақ енді ол ата жолына жалғанудың осының өзінің үннің бір жүйесі бар ғой, ол бөлек нәрсе. Сен осыған дейін білмедің, олардың әрбір берген садақаңның, әрбір берген амалының жауабын құдай береді, оны есептеуге болмайды, оны міндетсуге болмайды. Сендердің міндетсігендердің тастың үстіне тұрған құм сияқты жаңбырмен шайылып кетеді дейді. Яғни нұр берген кезде ол нәрсенің бәрі шайылып кетеді, сауаптарың, нұрды бекітетін сауап түйіні. Сондықтан бұның да бір ескеру керек, бірақ бұлардың бәрін түсіндіретін, бұдан жұртқа тарататын біздің өзіміздің мына аққу сұңқарларымыз, қазір біз үйреніп отырғандар болу керек. Бірінші жағдайда мінекей мен жаңа сізге оқытарға оқып беріп, сіздерге оқып беріп отырған соң бұл неге бұл үлгі болсын бұны. Яғни бұл тұрған әруақтың аманаты біз ойдан шығарған жоқпыз. Енді бұны мен қабыл алдым деп мойынсынып, осындай шынымен менде бар шығар екен, мен білмесем деп мына құрбандығын шалып сондай қатым құран шығарып бекітсең, бұған ең өзінен өзі түсе бастайды. Міне бата деген осы. Сондықтан осымен айналысатын, осы құран дінінде жалғанатын біз әр қалада, әр ауылда көбейген сайын бізде ұрлықта, басқа да барлық нәрсені Алла Тағала көрсете береді. Өзінен өзі бізде мына жамандықтар болып жатады, ауа райы өзгереді. Яғни әркім өз шындық деген осы үлкен алланың нұры ғой. Сол шындықтан біз осы жер бетіне келтірген сайын, соны көбейткен сайын, сол шындықтың көзін ашқан сайын бізден не басталады? Бізден мына қаралықтарменен сол теңдік бұзылады, яғни қаралықтар азая бастайды, халық тазара бастайды. Әр отбасына өз басына өзінің шындық келтіру керек. Яғни бұл шындықтың аян түс көру керек, кітабына жалғану керек, соны аман қылып отыру керек. Міне шындық келтіру деген сол, әуелі отбасынан өзінен басталады. Қазір осыны шындықты келтіруге құлықсыздар ғана бар. Біз осындай жалғап жатырмыз құран дегенін, бірақ амал қылуға құлықсыз. Осындайны маңдай көз ашуына зікір деген қазір мың бір зікір астан баған береді дейді ғой. Маңдай көзін тәр зікір деген сөз алланы еске алып, алланың есі деген сөз жаңағы осы 99 мың дерек көзі. мінекей сол дерек көзіне жалғанымды айтады. Алланы еске алып деп бір намаз оқысам болды, мен алланы еске алдым. Я бірінші селпілдеп билеп алланы еске алдым дегеннің бәрі жалған нәрсе. Зікір дегеннің өзі мысалы қазір бәрі айналып келгенде бір деген жүйе болды. Бір Алла деп айтамыз, біз барлық нәрсеміз бір болу керек. Ата жолында зікір деген бір болу керек, біздің мына барлық нәрсеміз бір болу керек, бір жүйе бір бірімізден үйренуіміз керек. Мінекей бір дегеннің өзі әрқайсымыз жеке жеке өзіміз ойдан керек алуымыз керек. Сондықтан міне бізге қазір құранның осы жетіні бір болу керек. Сол жетіні сонда ғана әділ көрмейді. Біз ешкімге өтірік те айту мүмкін емес. Сосын құранның күніне жалғанып тұрған адам өзін өзі ой бұзылатын болса,
Басқа сөз айтатын болса, бір мекелі қылатына тәкәрбарлық қылсаң, оның теорияңызды құна құранының өзінен ажырайды. Енді оның тексерігінде таба алмай әдістері бар. Міне осы әдістерді меңгеру, осыны халыққа тарату, бұл әрине бұл елдеріңізді. Әйелдер бізге қызметші, әйелдер бізге болса тазалықты, үйдің ішін жинауыста, ал енді сырттан мынау рухани туралы шындықты келтіру, әйелдерге болса қуат қосып отыру, бұл еркектеріміз болу керек. Қазір болса кезінде ауылда арқылы жалғанды мөрді, ол енді ауыл енді ақырет кеткені ол таусылды енді, ауыл енді қайттан оны келтіріп жатқан жоқ, жүрек ашылып қуат қосып жатқан жоқ, сонан кейін оның бәрі таусылды, соны бізде аруақтардың мұндай хабар келді. Әрбір осы нұр пайдаланып, соны көбісі дүние қалды, мына атшаманға осыны шықанға айналып алған дейді. Енді олардың бәрі ашыға бастады. Нұр таусылды ғой енді, қыспаққа түсіп, сөйтеді олар бірін бірін жейді дейді. Осында жағдай ата жолының ішіне келді. Енді осындай күні мына сауалдардың жинастырып сауалдарды жариялай береміз. Бәріне бізге хат жазады, жеке-жеке бәрібір кең ақыл кеңес алғысы керек. Бірақ оның бәрін біз енді сол жергілікті жердегі сол пәтуәлі ақбол сұңқарлар кеңес беретін осыны көбейтуіміз керек. Оның бәріне мен тіпті мүмкін былай жауап бергім келгеннің өзінде де ол мүмкін емес. Әр адамға түсіндіріп, сен былай болу керек, сен тағдырың керек, аруақтар мынандай құндас, бұл немен байланысты, мынау көңілмен байланысты, мынау жанмен байланысты, мынау тәннің ісі деген сияқты оны түсіндіретін осыны үйренуіміз керек. Мінекей сонымен бірге тағы бір таныстар барады ғой, енді ақбулар сол енді арасын жағдайын көріп тұрады, соны хабарлап тұрады. Сонда өзі бір хабар келіпті, енді дейді мен енді дейді Тоқберген ағаны сөзі енді дұрыстала бастады депті. Енді үстіне бастады. Бұның бәрі айналып келгенде осындай жағдай болады. Енді мен бұрын бір жындық сөз айтып жүргендей, бұрынғы айтылған сөз осыны айтылды, ол деген жүректің тазаруы, ол деген түсіне бастады осындай жағдай, аяқ астынан түсіну деген алла тағалам берген нұрына байланысты. Сосын тағы айтып, мен енді қазір көрдім бе, сол мен Тоқберген ағаның сол әлемінде өмір сүріп жатырмын да, ал менің күйеуім басқа әлемде, ол енді біліммен іздене жатыр. Біздің жетекшіміз бар, ол енді сахабаларды көреді, соларды көреді, оның әлемін біліп деп. Осы жағдайда міне қазір осындай бір мастық болып жатыр білімге. Білімге мастық, осы әлем деген не? Адам жеті әлем, жеті өріс өз бойында тұр мінекей. Егер де сосын енді сол мына білімге тек қана мен біліммен ғана неғылатын десе, ол тілім мен білім дейді, ол шындық келтірмегенінен кейін, ол аянмен бекітілгеннен кейін, амалмен болмағаннан кейін, оның бәрі әшейін деп осыға өзін өзін уақыт өткізу болады. Осындай мақтанға түскіні, біреу әбжәтсізденіп жатыр, біреу басқан жоқ. Ал енді мына сахабалармен кездестім, мен бір пайғамбарлармен кездестім, енді мен бөлекпін, мен тек осы таптың ішірім деген осының өзін адамдық. Біздің бір шәкіртіміз Мұса пайғамбармен кездесіп, о, ұлық пайғамбар сізбен кездесу деген маған қандай бақыт деп сөйтіп сауал қойған, неғылған екен, амандасқан екен. Сонда Мұса пайғамбар айтты, сендердің бізге кездесулерің оңай ғой деп. Бізді алла тағала сол үшін жаратты ғой, сендер өздерің ата бабаларыңнан кездесіп көріңдер деп. Яғни ең біздерге Мұхаммед пайғамбарымызбен де кездесу оңай. Егер соны амал қылсақ, өйткені Мұхаммед пайғамбарымыз бүкіл шапағатшылардың шапағатшысы ғой, жоғары ең жалынамен. Біз алынаменен бізге хабар алу, керек алу оңай. Біз бірақ ата бабамыз өзінің тозақта жатқан қаншама жоғалтпен ақылының одан керек алу дене қиын деген. Я шынымен керемет болсаңдар, өз ата бабаларыңды түгендеп көріңдер. Осы жеті атаңнан хабар алып көріңдер. Қайда жатқанын тауып көріңдер. Адай атаның қайда жатқанын бүкіл адай ұрпағы адай атаның қайда жатқанын таба алмай, отпан әулиенің басын жаулап алып, сорға кесене салып, осы мәз боп отырып болды. Тарихтағы бір нәрсе, мына не болды, қаншама бір бүкіл қазақ халқы болып мінекей осы тойлап мына астанадан 300 шақырым жерде жатқан Жәңгір ханның келе хан бабаның басын көтеруге әлі ешкім оны ойланып жатқан жоқ. Сол сияқты анау алып жатқан қабанбай батыр деп мына жерге келіп қарапша қобыландының ақбарат батыр менен ақберен әулиенің зиратына соның қабанбай бағында үлгі қойып халық зираттатып алып мінекей олардың бәрі түбі ақиқат ашылады. Отырар кітапхана Шыңғысхан бабамыз қапшақ бабатымыз анау қазақ анау маңғұл деп маңғұлдар өлген ол мына қазір мына тарбағат еді жатыр. Шешесінің басында осылайша тіптен осы көп ұзатпай осы жазға дейін осы оразаның бітісесімен шешесінің басын көтеру керек. Бірақ оның бәрі не ол халықтың ықыласы керек. Оның халықтың өзінің осындай бір ниеттену керек. Оған менің бір ниетіме бола біздің қасымыздағы шамалы шәкірттерім оны көрсете алмайды. Оған біздің мына
ел билеушілердің осы тілші білімді қауымдардың осы үлестері керек. Осы бір жүйеге өтінен бай алатын. Кеше ғана осы кейкін батыр болып кейінада түрі бар, кейкі батыр туралы осындай директор, бірақ кейкі батырдың әлі жатқан жері табылған жоқ. Оны зейініп атқан бөлді. Осында кете берсе, қаншама біздің шындықтың көзі, аталған қинастар асылма жатып, оның мирастар асылып арқылы, әрбір әуелі арқылы біз шындықтың көзі ашылады, оның дұрдың несі келеді, сол әулетке берекет келеді. Сол сияқты енді қарбасаң біздің мына кенесары хан атаның басы алынбаған. Кенесары ханның басы осы дейді қырғызда жатыр. Қырғызда қасында 11 уәзімен бірге жерленген екен. Оның басында 40 буын жіп бар, шежіре кітабы бар, аса таяқ бар, 7 күміс кесе бар, осында 7 түрлі нәрсе бар деп бізге хабарым берді. Ал жарайды, біздікі енді жалған шығар, мүмкін күмәнді шығар, неге осыны тексермеске? Тексеретін дамыл бар ғой. Осыны енді соған күмәндаған адамдардың өзі тақуалық қылып сонымен жүріп, маңдайын өзіне көрсетіп еді. Мінекей мен мынандаймын деп. Әркім соған. Сондықтан оған көп қазіргі жағдайымыздың өзіміз арам жеп жүреміз, өзіміз соған басымыз ұрмайды. Ал енді біреудің дерегін тексеріп оны қайта мазақ қалады. Міне бұл да бір қазақтың басына келген қайғы қасірет. Бұл ата дәстүрдің алшақтығы, бұл саналық, тіптен рухани жеделдікке де жатпайды саналықтығы. Біз саналы ұлт боламыз дейтін болсақ, біз әуелі бірінші өзіміз әрқайсымыз өз қалымызды отбасымызды түзеуіміз керек. Біз мына арамнан алып тазарып осы ата дәстүріміз екенін түсінуіміз керек. Осымен бүгінгі қысқа бір дұға арамыз. Сау болыңыздар.